Баршаңызға сәлем, сіздермен Фариза асханасы арнама қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен құрамына ешқандай да ашытқы, ұн қосылмайтын, өте жұмсақ болып пісетін нан пісіретін боламыз. Егер сіз диета сақтап жүрген болсаңыз, дәл осы видеоны соңына дейін қарап, міндетті түрде жасап жеп көріңіз. Бісміллах деп ең алдымен чечевицамызды жақсылап жуып, тазартып, бір түнге немесе 3-4 сағатқа суға бұқтырып қоямыз. Менде суда бір түн тұрды, енді суынан жақсылап ажыратып, үстіне 2 жұмыртқа саламыз, сұйық май құямыз. Сода қосамыз, дәміне қарай кішкене тұз қосамыз, өз қалауларыңыз бойынша құрғатылған укроп және чеснок қосамыз. Кейін орегано приправасынан кішкене қосып жібердім. Бұның барлығы өз қалауларыңыз бойынша, қаламасаңыздар, қоспасаңыздар да болады. Кейін погружной блендердің көмегімен жақсылап езіп аламыз. Мінекей, біздің массамыз дәл осындай қоюлықта болу керек. Біздің массамыз дайын. Енді оны кез келген формада пісірсеңіздер болады. Менде осындай пирог пісіруге арналған форма бар екен. Осында пісіретін боламын. Формамызға жақсылап салып жайғастырып аламыз. Сонан соң 150-160 градус қызып тұрған пеште 40-50 минуттың көлемінде пісіріп аламыз. Формаға жақсылап салып жайғастырып алғаннан кейін өз қалауыңыз бойынша үстіне күнжіт сепсеңіздер болады. Мінекей, осымен біздің ұнсыз, ашытқысыз нанымыз пісіп шықты. Көріп тұрғандарыңыздай қып-қызыл өте әдем болып пісіп шықты. Жұмсақ, үлпілдек, кәдімгі нан сияқты болып пісіп шығады. Міндетті түрде дәл осы рецепт бойынша жасап көруге кеңес беремін. Бір жасағаннан ойыңыздағыдай шығатынына сенімдімін. Адам ағзасына өте пайдалы нан, сондықтан да міндетті түрде жасап көріңіздер. Сіздермен болған Фариза. Дәл осы видео рецепті диета ұстап жүрген достарыңызбен міндетті түрде бөлісіп қойыңыз.